бүгін біз еліміздегі әуежайлардың инфрақұрылымын дамыту, қауіпсіздікті арттыру мәселелері жайлы сөз қозғаймыз. Студия қонағы Airport Management Group компаниясының құқықтық департамент директоры Дәурен Шәріпбаев. Дәурен мырза, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Енді еліміздегі әуежайларды басқаратын мекеме неліктен Қазақстан темір жол компаниясының құрамынан ашылды деген сұрақтан бастасақ? Сұрағыңызға рахмет. Елбасының 2012 жылғы 13 шілдедегі тапсырмасы бойынша осы Қазақстандағы транзиттік потенциалды дамыту және тиімділік арттыру үшін Қазақстан ұлттық компания темір жол ұлттық компаниясының жанында Аэропорт Менеджмент Групп деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігін ашу туралы тапсырма берілді. Соған сәйкес осы 2013 жылдың қараша айында жаңағы біздің холдинг құрылды. Қазақстан темір жол компаниясының жанында құрылған себептің бірі деп, осы ең басты себеп деп, темір жол арқылы жолаушылар және жүк тасымалдау бізде Қазақстанда өте қатты дамыған. Сол салада, осы әуежай саласында да солай болсын деп, сол шығар елбасының тапсырмаңызды осы тапсырма беріп, Қазақстан ұлттық темір жол ұлттық компаниясы қасында жандағы ашылған. Сол себепті. Сол ашылғаннан бері сіздердің бақылауларыңызға еліміздегі 6 әуежай өтіпті. Олар енді қандай шарттармен алынды және де қазір қалай оларды басқарып жатырсыздар? Бізге 6 әуежай басқаруға, сенімгерлік басқаруға берілді. Ол Астана халықаралық әуежайы, Шымкент әуежайы, Қызылорда, Қостанай және Көкшетау, Петропавл. Осы 6 әуежай берілді. Жоспарда Атырау, Ақтөбе, Павлодар әуежайы беріледі және де Өскемен мен Семей әуежайы да беріледі. Оның бір жоспарда бар. Енді мемлекеттік мүлік және жеке кішілендіру комитеті арасындағы бізбен жасалған шартқа сәйкес, бұл 6 әуежай бізге 7 жылға сенімгерлік басқаруға берілді. Бізге қойған негізгі талаптар осы әуежайлардың бірінші халықаралық талаптарға сай ұшу қауіпсіздігін басқару сапасын арттыру жүйесін енгізу, екінші жолаушылар және әуе компанияға қызмет көрсету сапасын арттыру, үшінші әуежай қызметін коммерциалдандыру, пайдалық, табыстылық көрсеткіштерін жақсарту, төртінші әуежай қызметкерлерін кәсіптік біліктілігін арттыру. Яғни бұл міндеттер. Осы 4 міндетті негізгі біздің алдымызға қойдық. Сонда барлығы 11 әуежай еліміз бойынша. 11 әуежай беріледі. Білімші олардың барлығы кезде мемлекеттің қарамағындағы әуежайлар. Бұл жаңағы берілген 6 әуежай ол мемлекеттің 100%-дық мемлекеттің қарауында. 3 жаңағы берілетін Атырау, Ақтөбе, Павлодар ол да мемлекеттің 100%-дық қарауында, Самұрық-Қазына ұлттық қоры арқылы сол басқаруында ол үш әуежай. Және Өскемен мен Семей әуежайлары ол Шығыс Қазақстан облысының әкімдігінің қарамағында бақылауында. Енді қабылдап алғаннан кейін олармен қалай жұмыс істеп жатырсыздар? Қандай ең бірінші талап міндеттер қойылды? Ең бірінші біз енді қабылдап алған кейін 5 қыркүйек 2014 жылы қабылдап алдық 6 әуежайды. Бұл 4-5 ай ғана болды, біз қабылдап алдық. Қабылдап алғаннан кейін біз ол жаңағы әуежайларға барып ең бірінші жұмыс жоспарларымен, жұмыс сапаларымен танысудан бастадық. Яғни аудит жүргіздік. Аудит жүргіздік, барып қарадық, не болып жатыр екен, қандай жұмыстары, қандай деңгей қойылды, қандай потенциалдары бар екенін. Одан кейін осы негізгі 2013-2014 жылына тиісті мемлекеттік органдармен жүргізілген жұмыстардың арқасында бізге берілген әуежайлардың екеуі Көкшетау мен Қызылорда халықаралық әуежай дәрежесін алған берілді. Екі Көкшетау мен Қызылорда әуежайларына. Сонымен біздің сенімгерлік басқарудағы 6 әуежайдың 6-ауы да халықаралық дәрежедегі әуежайлар есептеледі. Ол қандай енді шарттары бар ол енді халықаралық әуежай болу үшін? Қандай стандарттары бар деген сияқты? Ол енді халықаралық стандарттар бар. Яғни халықаралық рейстер қабылдайды. Халықаралық рейстер қабылдайды. Жолаушыларға көрсеткен қызмет сапасы халықаралық стандартқа сәйкес болу керек. Соған сәйкес деп осы үкімет қаулысымен берілген 6 әуежайға халықаралық статусы берілген, дәрежесі берілген. Енді біздің ұлттық заңдарымыз қазір енді халықаралық заңдарға сәйкестеліп жатыр. Ол жаңағы әуежайлардың сапасын, жұмыс сапаларын ары қарай дамыту мақсатында.
Бақылау алғанда сонда жаңағы ол әуежайлардың өзінің жаңағы ішінде істейтін ұжымы, қызметкерлері бәрі қалды, иә, басқарушы директорлары қалды. Сіздер енді қандай көмек беріп жатсыздар ол кісілерге қазір? Біз енді ол біз басқаруға алған кезде менеджмент дейді ғой, сонда бәрі қызметкерлер бәрі өз жұмыстарында қалды. Ешқандай қысқарту, айлықтарын қысқарту ешқандай ондай болған жоқ. Біз алғаннан бастап біздің жаңағы мақсатымыз да сол ғой, әуежай қызметкерлерін кәсіптік біліктерін арттыру. Сол мақсатта біздің жаңағы қызметкерлер барып әдістелік ұсыныстар беріледі. Сол ұсыныстарды сол кісілер орындайды, жаңағы әуежай қызметкерлері. Жобалар, жоспарлар қоямыз, рейтинг қоямыз, KPI секілді басқа қызметкерлерге. Соларға сәйкес олар жұмыс атқару керек. Енді осы сіздер бақылауға алғалы әуежайларда қазірна жұмыс жолаушылар тасымалы және де мына жүк тасымалы артыпты. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, бұл неге байланысты артып отыр? Сол жаңағы, яғни халықаралық талаптарға сәйкес келгеннен кейін, одан кейін жаңағы сіздердің менеджментті дұрыс жолға қойғаннан кейін соның бәрі әсер еткен шығар. Әрине, соның арқасында осы 2014 жылы, 2013 жылымен салыстырған кезде жолаушыларды тасымалдау 10%-ға өсіп, 3 миллион 700 мыңға жетті. Ал жүкті тасымалдау 4%-ға өсіп, 10 300 тоннаға жетті. Бұның бәрі әрине біздің холдингтің жаңағы басқаруды дұрыс жолға қойғанның арқасында деп есептеймін. Яғни қазір ол жаңағы қызметкерлер әуежайда жұмыс атқаратын, болмаса сол жаңағы басқарушы менеджерлердің барлығы бір белгілі бір оқу курстардан өтіп, иә, белгілі бір біліктілігін дәлелдеу керек қой. Содан кейін жұмысты қалай атқарды, соған байланысты бағалау жүргізілетін шығар. Иә, оның бәрі жоспарда бар. Тренингтер, жаңағы өтеді, семинарлар өтеді. Мына Астана әуежайы, халықаралық әуежайының жанында мына Экспо 2017-ге байланысты не дейді ғой, теміржол күзет қызметкерлері бар. Солар мына әуежайларда қауіпсіздік қызметін жұмыстары атқарады. Соған байланысты осы 2015 жылы мамыр айында 1500 және қызметкер оқулық орталықтан оқулық білім алып өтеді, білімдерін жоғартады, сапасын жоғартады. Енді осы әуежайлардың қызметін, жұмысын ары қарай арттыру үшін 2020 жылға дейін үкімет 167 миллиард теңге жұмсамақшы екен, яғни жоспарлап отыр екен. Бұл қаржы қайда жұмсалады ең алдымен? Бұл қаржы осы әуежайларға жұмсалады. Ең бірінші 2015-2017 жыл аралығында үлкен-үлкен жобалар тұр. Айта кететін болсақ, ол ұшу қону жолағысы деген болады әуежайларда. Сол Астана халықаралық әуежайының ұшып қону жолағысын және жолаушылар терминалын салу жоспарда. Өйткені Экспоны өткізген кезде бізге, білесіздер, көп қонақтар келеді. Сондықтан мына Астана әуежайын жаңағы қонақтарды қарсы алуға арттыру үшін, олар дұрыс қызмет көрсету үшін ол кісілерге жаңа жолаушылар терминалы салынады. Басқа да әуежайлық инфраструктураға көңіл бөлінеді. Ол жобалар жаңағы дайын, бар. Осы қаражаттар бөлінген кезде ең басты осы жаққа жолданатын болады. Одан қоса Қызылорда, Петропавл, Қостанай және Шымкент әуежайларына көңіл бөлінеді. Және де 2015-2016 жыл аралығында біз арнайы техника дейді. Мына әуежайларда қызмет көрсететін арнайы техника болады. Сол жол тазалайды, соған бөлінеді бұл ақша. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, енді бұл техникалық жабдықтауы, жаңағы жолақтары әуежайдың басқа да
жағдайларын жақсартуға бөлінетін бөлінген қаржы сол мақсатқа жұмсалады деп. Енді ғимаратын айтпай-ақ қояйық, бірақ жолақтар шыны керек көңілден шықпайды, жолақтардың жағдайы. Енді өздеріңіздің бақылауларыңызға өткелі отырған әуежайлардың да мәз емес жағдайы. Оларды енді жөндеу ретке келтіру қалай жүзеге аспақ енді? Ол енді бірақ қазір зерттеп көрген шығарсыздар қаншалықты жағдайда екен. Оның бәрі зерттелген. Ал біздегі алты әуежайдың ұшып қону жолағысын алғаннан кейін біз зерттедік. Мына енді қазір Петропавл қаласындағы әуежайдың министрлік арқылы қаражат бөлініп, оны үкімет өзі тікелей республикалық бюджеттен ақша бөлінеді. Сол жаңағы жолақ ұшып қону жолағысы жөнделеді. 2020 жылға дейін осы 167 миллиард деп отырмыз ғой. Соның ішінде жаңағы бізге берілетін әуежайлардың да жолақылары бәрі жөнделетін болады. Ұшу қону жолақтары, иә. Ал енді жекеменшік әуежайлар қалай қарамақтарыңызға, бақылауларыңызға өтпекші? Жекеменшік әуежайлар біздің қарамақтарымызға әлі өткен жоқ, жобада жоқ. Жаңа айтып кеттім, 6 әуежай, онымен қоса 3 әуежай ол Атырау, Ақтөбе, Павлодар, ол Самұрық қазына ұлттық қорының ішіне кіретін бізге үкімет қаулысы арқылы беріледі. Және Өскемен мен Семей ол жаңағы Шығыс Қазақстан әкімдіктен беріледі. Ал жеке әуежайлар бізге әлі беру жоспарда жоқ. Сондықтан ол сұрақ болашақтың ісі тиісті мемлекеттік органдардың. Енді Дәурен мырза, тағы бір айта кететін жайт, бұл енді әуежайлардың ішіндегі қызмет көрсету сапасы, яғни оның ішіндегі дүкендер, дәмханалар, мейрамханалар болмаса, қызмет көрсету жағдайына халықтың көбіне көңіл тола бермейді. Оның үстіне баға да тым аспандап тұр деп шағымданады. Осы мәселе қалай реттелмек? Расында да бұндай сұрағыңыз өте жөн сұрақ, дұрыс сұрақ. Мына әуежайларда көбінесе бағалар қымбат деп халықтың наразылығы келіп жатады. Енді бағаның қымбаттауы ол әуежайға, тек қана әуежайға байланысты емес. Әуежайды алатын болсақ, әуежай жеке кәсіпкерлерге әуежай ішіндегі ғимараттарды жалға береді. Жалға берілгеннен кейін жеке кәсіпкер әуежайға айлық жалға берілген ақысын төлеп отырғаннан кейін оның жаңағы істеп отырған қызметіне, оның сатып отырған затының бағасына біз кірісе алмаймыз. Өйткені ол жеке кәсіпкердік. Ол біздің жеке кәсіпкердің ісіне айналысу болып есептеледі. Бірақ қазіргі кезде біздің холдинг осы әуежайлар басқаруға алғанын бастап жаңа бағдарлама жасап жатырмыз. Біздің жаңа бағдарлама жаңа талаптар қойып отырмыз. Егер жаңа талаптан бағдарламаның басты мақсаты ол біріншіден, егер жеке кәсіпкер әуежайда ішіндегі жаңа ғимаратты жалға алып, мен бір жаңағы халықтар тамақ ішетін бір орын ашса, немесе жаңағы дүкен жасайым десе, оған ең бірінші талап қоямыз. Бірінші талап ол баға саясаты. Бірінші талап белгілі бір бағадан аспайтындай болу керек. Екінші талап ол мамандарының жаңағы жеке кәсіпкердің мамандарының сапасы, несін қызметкерлерінің сапасы. Бірінші ол үш тілді білу керек. Содан кейін киген киімі сәйкес келу керек. Осы әуежайда қызмет көрсетуге сәйкес келу керек. Өйткені әуежайға шетелдік қонақтар көп келеді. Сондықтан жеке кәсіпкердің жаңағы істеп жүрген халыққа қызмет көрсетіп отырған қызметкерлерін киімі де тиісті сәйкес болу керек. Үшінші талап ол олар жаңағы үш тілді білу керек міндетті түрде: қазақ, орыс және ағылшын тілі. Тағы да бір талабымыз ол қызмет сапасы жоғары деңгейде болу керек. Жалға алдым ба, ол жоғары деңгейде болу керек. Және төртінші талап бұл біз осы бағдарламаны, осы талаптардың бәрі ол ашық болу керек халыққа. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгін студиямызда Airport Management Group компаниясының құқықтық департамент директоры Дәурен Шәріпбаев қонақта болды.